Халқаралық сағиптар күніне орай мәдениет үйінде өнермен өрілген өмір атты концерт өтті. Жанары көрмесе де көкірек ояу жаны нәзік жандар сахнаға шығып өнер көрсетті. Әсерлі кештегі әдемі ән жайын тілші тарқатады. Мерекелік концерт кезінде сәт тіреуісінде өнер көрсетіп, көптің көзіне жас алдырып, ерекше әуезді үнімен есте қалған Сапарбай Алтыбайдың жеке орындауынан басталды. Бала кезінен әнге жақын өскен ол қазірде қалалық зағиптар қоғамы мәдениет үйінде шаттық вокалдық тобын басқарады. Осы жыл кейіпкеріміз үшін табысқа толы болды. Мәдениет үйінде жұмыс атқарған небәрі әлі көп уақыт болған жоқ, небәрі 10 ай болды. Бірақ осы 10 айдың ішінде көптеген байқауларды, республикалық байқауларды бағындырдық. Жоғары деңгейде өтіп жатыр деп ойлаймын, соған әрине сендім, өйткені біз оған барынша дайындық жұмыстарын өткізген болатынбыз. Қазір уақыт осы өнер айдында көптеген жаңалықтар болуда. Жақын арада өзімнің әрине сөзіме жазылған екі ән жарық көрген болатын, және де бір бейнебаянымыз бар. Алда уақытта бір фильмнен, бір кинодан ұсыныстар келіп жатыр. Қазір сонымен келісімшарттарды жүргізудеміз. Қызықты жайттар болады деп ойлаймын, өйткені жаңа өздеріңіз көрдіңіздер, сен менің Джульеттамсың деген ән әрине шығарған болатын, осы жақын арада мүмкін Джульеттама табылып қалады деген ниетпен. Қатысушылардың бәрі де жоғары дайындықпен келген әнді нақышына келтіре орындады. Аспаптар ансамблі, шаттық және әжелер вокалдық топтары өнер көрсетті. Жалпы биылғы жыл ұжым үшін жемісті өтті. Шаттық вокалдық тобы республикалық рухани қазына фестиваліне қатысып, үздік көркемелпаздар деген номинацияны ұтып алып, 500 мың теңге жүлдеге ие болды. Тағы да атап Алтыбай Сапарбайды атап айтатын болсақ, қазан айында өте көп жетістіктерге жетті. Қазанда өткен батыс аймақтық Атырау қаласында өткен тәуелсіздік таланттары деген ән байқауында екінші орынды иеленді. Сол қазан айында өткен республикалық табылды досым қарналған байқауда арнай жүлденің иегері болды. Ән шырқап өнерін ортаға салғандар ішінде Жансая Ысқақова да бар. Ол бала кезінен өлең айтуға жаны құмар. Жаттықтырушы ретінде жоғары білім алып, сауықтыру орталығында қызмет етті. Биылдан бастап осы зағиптар мәдениет үйіне мүше, әрі сонда теннистен жаттықтырушы болып жүр. Кішкентайымда я хобби ретінде болды бұл менде. Өлең айтқанды өзім жақсы көрем, сүйсініп өлең айтқан кезде. Бай мамандығым болмаса да өлең айтқанға өзім құмармын. Үш жыл бұрын келген кезде осы жаққа келгенмін, жалпы көруге, танысуға. Содан бері қызығушылығым оянып, осында келіп, неше түрлі шараларға, конкурстарға қатысып тұрамын. Қаланың ішіндегі неше түрлі ақындарға арналған неше түрлі конкурстарға қатысып, жүлделі орындар алдым, бірінші орын, екінші орын деген сияқты. Облыс бойынша зағиптар саны мыңға тартса, қаламызда 300-ге жоқ. Соның үштен бірі осы зағиптар қоғамына мүше. Айта кетейік, халықаралық зағиптар күні әр жыл сайын 13-ші қарашада атап өтіледі. Жансая Әбдікәрім, Данияр Матгулов, Ақтөбе телеарнасы.